Өткен күнде белгі бар. Бұл солтүстік өңірдің мұрағаты. Мұнда 1855 жылдан бергі құжаттар қаттаулы. Архив басшысы Сәуле Зейноллақызы мұрағат ісін қолына алған сәттен сөрелерде ғасырға жуық уақыт шаң басып жатқан тарихты тірілтті. Өз бағасын күтіп жатқан қаншама құнды деректі сөйлетті. Тарих пәнінің ұстазы болғаннан кейін осы өзіміздің өңіріміздің тарихы әр уақытта қызықтырып, әр уақытта көптеген ақтаңдақ беттері бар екенін белгілі болатын. Енді сол беттерді, ақтаңдақ беттер деректер арқылы көрейін. Бұл қандай бізде құжаттарымыз бар екен архивте деген ой туындағы көптен ойландырып жүрген. Сондықтан да осы архив саласының басшысына конкурс болды. Конкурстың нәтижесінде сол жеңімпазы болып, осы архив саласына 2006 жылы жұмысқа келдім. Сол уақыттан бастап құжаттарды жинақтап, өлкенің тарихына байланысты 2006 жылы бірінші рет, ең бірінші осы солтүстік өңірдің тарихына байланысты құжаттар жинағын шығардық. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік мұрағаты бүгінгі таңда тек қана тың деректер қоймасы емес, сонымен қатар ғылыми ордаға айналды. Өйткені бұл жерде Солтүстік Қазақстан университетінің студенттері, магистранттары, оқытушылары үнемі келіп, бұл жерде біз көп деген тың деректермен жұмыс істеп, өзіміздің тарихымызға қатысты мәліметтерді толықтыратын мүмкіндік алдық. Бұл архивте кәдімгі алғашқы Қазақстан мемлекет болып тұрған кезде де архивтің негізгі қызметкерлері қазақтар болмаған. Орыстар болған. Соның арқасында сосын олар жай қазақша қалған архивтерді қазақта тұрған архивтерге көп назар аудармаған, содан соң үй қалып отырған, содан сақталып келді. Соның ішінде мысалы Мағжанның архиві. Мағжанның семьясы, ауылдағы жолдастары, ағайын туыстары білетіндер бәрі осы маңайда болған, бірақ архиві қозғалмаған. Архив осында жата берген. Сол архивтерді мына алдыңызда отырған мен 2001 жылдан бастап, 2000 жылдан бастап мен ақтардым. Сосын Сәуле архивке осы келгеннен кейін сол қазақ ауылдарының, қазақ болыстарының құжаттары түгел ашыла бастады. Сәуле Зейноллақызы келді, сол қыздың есімімен байланысты. Архив ғылыми мекеме, ғылыми зерттеу мекеме облыстың мәдени орталығының бірі ретінде танылып келе жатыр. Бұл біздің Солтүстік Қазақстан облыстық архивінің архив қоймасы. Бұнда біздің түгел құнды құжаттарымыз сақталған 720 мыңнан аса құжатымыз бар облыстық архивте ғана. Ал егер облыс деңгейінде бүкіл аудандық архивтерде біздің қол астымызда филиал ретінде құрылған, олармен қоса айтатын болсақ 1,800,000 құжатымыз бар. Оларға сұраныс та көп болады. Зерттеушілер келеді, анықтамадан құжаттар сұрастырады. Сол құжаттарды сұрастырғанда оны алған құжатты өз орнына қоя білу керек. Егер бір құжатта қателесіп кетсең, оны табу қиын болады. Сол жағынан оқыттылықты талап етеді. Міне, осындай мысалға бұл 732-ші қор, бұл біздің қалалық әкімдіктің құжаттары. Яғни қала әкімдігінің қаулылары осы құжатта әрбір құжат архивке түскен уақытында оған белгілікті бір қор беріледі. Ол қор белгілікті бір тізімдеме арқылы және осы құжатқа нөмір берілінеді. Яғни мынау 2222 іс қағаз 2005 жылғы қала әкімдігінің қаулылары. Осы арқылы жеке тұлға өзінің әлеуметтік құқығын қорғай алады және де мемлекеттік органдар өздерінің құжаттарының негізінде, міне қарап тұрсыз, қолмен жазғанда құжаттар бар, өзінің қызметін жүзеге асырады. Бұл құжаттар Қазақстан Республикасының архив қорына енген, яғни бұлардың сақталу мерзімі тұрақты мәңгілікке сақталуға тиіс құжаттар.
Сонымен бірге архивтің қоймасында сақталған өте құнды құжаттарымыздың бірі бұл біздің революцияға дейінгі сақталған, одан кейін 20-шы ғасырдың 40-шы, 50-шы, 60-шы жылдардағы карталарымыз, сол карталар сақталған арнайы қоймамыздың бір бөлігі. Біздің өте құнды бір архивтегі құжаттарымыз бұл газеттер. Бұл газеттер осы өлкеде шыққан газеттер. Кезінде бостандық туы, кедей сөзі, одан кейін кеңес ауылы, мысалы бостандық тудың кедей сөзінің бірінші редакторы Мұқан Айтбенов деген, одан кейін 21-ші жылы Мағжан келіп оның атауын өзгертіп бостандық туы деп атаған. Бүгінгі күні бұл Солтүстік Қазақстан газеті облыстық. Одан кейін Сәбит Мұқанов редактор болған кезде Кеңес ауылы деп аты өзгерген, Ленин туы кеңестер 30-шы жылдардағы және Солтүстік Қазақстан. Сонымен бірге орыс тілінде шыққан Мир труда газеті. Сол Мир труда газетінде 21-ші жылғы болған оқиғаларды көреміз. Сол сияқты бостандық туында конфискацияға ұшыраған осы өлкенің тарихы түгелімен жай толып тұр. Қазақстанда Мағжанның өзінің қол жазбасы осы біздің облыстық архивте сақталған. Бірде бір. Басқа жерде Мағжанның қолжазбасы жоқ. Жаңа қылмыстық істегі допрос деп айтамыз ғой, сонысынан басқа. Ал сонда 20-шы жылдардағы ашаршылық жөнінде комиссияның төрағасының орынбасары болған Мағжан, сол ған орыс тілінде есеп жазады. Сонда есебі өте оқып отырсаңыз, шын мәнінде ақын емес, саяси қайраткердің осы халық мұңы, ашаршылықты, халықтың мүддесін көздеген саяси қайраткерлігін көрсетіп тұр. Мағжан жауабы екі томдық, бұл жай екі томдық емес. Бұл Мағжан жауабайдың өмірі мен қызметінің шежіресі деп аталады. Осы Сәуле екеуміз негізгі авторларымыз өте құнды құжаттар табылды. Соның ішінде мәселен бірінші құжат Мағжанның ат жалын тартып мінгені азамат болып қатысқаны ең алғашқы Совет үкіметі орнағанда сонда есеп санақ комиссиясының құрамында кірген туралы құжат табылды. Содан кейінгі Белград үзбей қаншама құжат табылды. Мәселен 1921 жылы көктемде тіпті күніне дейін 5-ші мамыр айының 5-ші күні Өсіраға Мағжанның Бостандық туы газетінің редакциясын алып көшіп келгендігі туралы құжат табылды. Өзі 1922 жылы бұнда аштық болды ғой, аштық. Соған байланысты дейді Орынборда жиналыс болады. Онда да бүкіл Қазақстандағы аштық мәселесі қаралады. Сонда Әуезов сөз сөйлейді. Сонда Әуезов сөз сөйлегенде айтады, мына аштыққа қарсы күресіп жатқан, аштарға көмек көрсету жөніндегі комиссиялар жұмыс істемейді. Олар тек қана орыс халқын, қаланың халықтарын ғана қамтиды. Себебі ол комиссиялардың ішінде қазақ азаматтар жоқ деген әңгімені айтады. Сондықтан комиссиялардың құрамына қазақ кіру керек, қазақтарды, қазақтың азаматтарын, белгілі азаматтарын кіргізу керек. Соған байланысты 1922 жылы майдың 4-ші күні Мағжан аштарға қарсы комиссияның мүшесі ғана емес, төрағасының орынбасары болып бекітіледі. Жастарға көмектесу мақсатында Көкшетау уезіне командирлікке іссапарға шығып кетеді. Сол құжаттар осы архивте жатыр. 2017 жылдан бастап Сәуле Зейнуллинмен тығыз байланыста ғылыми ізденіс жұмыстарын ұйымдастырып жатырмыз. Ол рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру жобасы. Біріншіден Солтүстік Қазақстан облысының киелі орындарын зерттеу жобасы осы Сәуле Зейнуллинның бастамасымен басталды деп айтуға болады. Бүгінгі таңда 40-қа жуық Солтүстік Қазақстан облысында киелі орындар мемлекеттік тізімге енгізілді.
Оның 9-ы жалпы ұлттық тізімге енгізіліп отыр. Соның ғылыми негіздемесі, архивтік құжаттар, деректер арқылы негіздемесін осы Солтүстік Қазақстан облыстық архив жасады. Солардың ішінде жаңа бір тұлғамыз шыққан, яғни біз енді Абылайдың орны ерекше деп айтамыз. Оның жанындағы оң қолы көмекшілері Құлсары батыр. Соның жерленген жері, соның деректік тарихи орны осы солтүстіктің өңірдегі Қазақ хандығындағы орнын анықтап тұрып, мазарын елшілер картасына енгізді. Тағы да бір жаңа есім, бұл 19-шы ғасырда осы өңірде белгілі болған Ноғайбай би деген би. Осы өлкеде би болып, өзінің әділдігімен белгілі болған тұлғаны біз Омбы қаласынан таптық, және Орынбор қаласы, сонымен бірге Санкт-Петербургтың тарихи архивінен таптық. Императорға хат жолдаған бірнеше ақсақалдармен бірге хат жолдап, орыс-түрік соғысына байланысты өз пікірін жазған. Сол пікіріне риза болған император алғыс хатында жолдаған екен. Сол құжаттарды дайындап, біз осындай тұлғаның, тарихи тұлғаның осы өмірде, осы өңірде болған деректер арқылы дәлелдедік. Жатқан жерін киелі жерлер картасына жалпылықтық олда енді. Ол кісінің бастамасымен көптеген кітаптар шығарылды. Кітаптарды басып шығару ол да үлкен еңбек. Оған қаншама құжаттар көтеріледі. Жас Азамат деген газет. Бұл Жас Азамат деген газетті Қазақстан мәдениеті үшін, Қазақстан тарихы үшін, Алаш тарихы үшін маңызы өте үлкен. Себебі 1913 жылы бастадым. 1918-ші жабылықпаған Қазақ газеті бар ғой. Сол Қазақ газетінің бұл жалғасы. Бұл Петропавлда 1918-ші 31-ші шілдеде осы арада шыққан. Дан содан 12 нөмір шыққан. Бір жылға таяу уақыт шығып тұрған сол кітапты осы Сәуле Зейнұллақызының бірігіп осы кісінің арқасында осы кітапты араб әліппесінен қазақшаға түсіріп ғылыми еңбек түрінде тараттық. Бұл Қазақстан бойынша өте үлкен маңызды нәрсе. Мағжан соңында 3-ші нөмірінде Жас Азаматтың «Мен жастарға сенемін» өлеңін ресми түрде бірінші рет жария жасайды осы газетте Жас Азаматты. Сонымен бірге осы газетте мақала жазған алаш қайраткерлерін тауып отырмыз. Қызылжар өңірінің ол Ахмет Жанталин, ол Ермек Серкебаевтың әкесі Бекмұхамет Серкебаев, осы газетте Смағұл Садуақасов біздің өлкенің тумасы. Сәуле Зейнұллақызы өзі кәсіби тарихшы болғандықтан осындай ғылыми байланыстар қажет екендігін жақсы біледі. Осы ғалымдардың басын қосып, бүгінгі таңда бізге ғылыми жұмыспен, ғылыми ізденіспен шұғылданатын барлық мүмкіндіктерді жасап отыр. Абылайдың ақ үйіне байланысты құжаттардың түп нұсқасын зерттедік. Бірінші 1926 жылы осы өлкеміздің атақты ақыны Үкілі Ыбырай Бостандық туы газетіне өлең жазған екен. Абылайдың ақ үйінде деген. Сол өлеңді негізге ала отыра біз жұмыстарды жалғастырдық және әкімдіктің берген тапсырмасымен Ресей шетел архивтеріне барып, Москваның, Санкт-Петербургтың, Омбы, Орынбор архивтерінен дәлелдеме алып, бүгінгі күні Абылай резиденцияның ашылуына ғылыми негіз болған осы архившілердің әкелген құжаттары. Архив 2025 бағдарламасы аясында өзіміз шетелдерден құжаттарды тағы да бір мақтанышпен айтатын құжатымыз бұл әкімдіктің қолдауымен сұраным жіберген бұл осы Петропавл қаласындағы мешіттің тарихы. 19-шы ғасырдың орта кезінде осы өңірдің зиялы қауымы жиналып, тағы да хат жолдап, осы жерге тастан мешіт салу жөнінде ұсыныс жасайды. Сол мешіттің тарихын іздестірдік. Ал енді неге сол 4-ші мешіттің тарихы дейтін болса, кеңестер дәуірінде білеміз дүниелеріне, дін орындарына қудалау болғанын, оларды күштеп жапқанын, жаңағы 4-ші мешіттің сақталып қалғаны ол қорғаныс заводының территориясында қалып қойды. Ол қорғаныс заводы мешіттің ғимаратын қойма ретінде пайдаланған екен. Соның жоспары, сол мешітті салу кезеңіндегі хат алмасу,
рұқсат қағаздар, өзгерістер жоспарға енгізу осының барлығын деректер ретінде алып келіп, бүгінгі күні оны қалпына келтіріліп, енді жақын арада ислам мәдениетінің орталығы, ислам мәдениетінің музейі деген ашпақшы ойымыз бар. Бұл біздің рухани қазынамыздың негізі болады ғой деп ойлаймын. Соңғы 2 жылдың ішінде репрессияға ұшыраған тұлғаларды толығымен ақтау аймақтық комиссиясының жұмысына Сәуле Зейнолла-қызы белсенді қатысып жүр. Жетекші ретінде көптеген ұсыныс бізге айтады. Біз бос уақытымызда келіп, осы мұрағаттың ішіндегі құжаттармен жұмыс деп, арнайы тізімдер жасап, жинақтар жасап, өзіміздің білімдерімізді, сонымен қатар студенттердің білімдерін толықтыратын мүмкіндігіміз бар. Көп азаматтар бізге осы аталары, әкелері қуғынға ұшыраған сол туралы деректеме беріңізші деп келген уақытында, жоқ бізде жоқ деп айта оңай. Бірақ та сол азаматтың енді түрін көріп, енді архив саласына келіп тұрғасын, біз оны соны ойланып, түрлі жерлерге өтінімдер жіберіп, ол бірінші өтінім берген жібергеніміз бұл мынау Ақмола және біздің солтүстік Қазақстан қауіпсіздік комитетінің архивтеріне. Архив, арнайы архивтері бар соған. Соның негізінде бірінші электрондық базасын жасадық, саяси қуғынға ұшырап, 58-ші баппен атылғандардың, қылмысқа ұшыратып жазаланғандардың, солардың тізімін алдық та, ол тізімді мынау саяси қуғын-сүргінге ұшырағандардың еске сақтау тақтасына есімдерін жаздырттық. Онда 7000-нан астам азаматтарымыз тізімі жазылып тұр. Ал мемлекет басшысы осы указын шығарып, жаппай толықтай саяси қуғынға ұшырағандарды ақтау жөнінде айтқан уақытында шын мәнінде біз бұл жұмысымыздың тереңдегенін көрдік. Себебі осы қазақ қоғамындағы байлардың, қолақтардың кезең-кезең болып ақталған уақытында 53-ші жылдан бастап ақталу процесі басталған болатын, сол ақталу процесіне олардың еңбек алған, саяси құқықтарынан айырылғандар тобы бар. Олардың еңбек алған, әскери тұтқынға ұшырағандардың еңбегенін көре отырып, біз соларды қайтадан зерттеу жұмыстарын бастадық. Міне соған байланысты біз осы «Жас азамат» газетін қайтадан шығарып, өңдеп шығардық. Одан кейін Жұмағали Тілеулин «Алаш қайраткері» осы Петропавл қаласында педагогикалық техникумның алғашқы директоры, осы өңірді қазақ зиялы қауымының қалыптасуына, тәрбиеленуіне бірінші басшы болған азамат, мұғалімдерді тәрбиелеген, мұғалімдердің оқу орнын ашқан осы жасы Жұмағали Тілеулин, осы өңірдің тумасы, 37-ші жылы, бірінші 30-ші жылдары тұтқындалған, одан кейін 37 қайта тұтқындалып, 38-ші жылы атылған. Жұмыс тобы қуғын сүргінге ұшыраған өңірдің тұлғаларын түгендеп, есімдерін таңбалады. 2 жылдық ізденістің нәтижесінің бірі Қызылжардың шерлі тарихы 3 томдығы. Бұл кітаптар нәтижесі ғой. Енді әдемі ғып айталатындай нәтижеміз. Бірақ та оны іздеу жұмыстары өте көп созылады. Бірнеше күндерге, бірнеше айларға созылады. Кешегі күні ғана 2 азаматымыз бізге келіп, атасын іздеп жүргенін сұрау ретінде айтты. Атасы сол 1928 жылы конфискацияға ұшыраған, бірақ одан кейін өмірі белгісіз. Сонда бір бөлігі конфискацияға ұшырағанның сотталады, жаттарын тәркілейді, өзін сотқа жібереді, лагерге, концлагерге жібереді. Мынау саяси қуғын сүргіндерге ұшырағандардың біз 2 байлардың үлкен лагерін таптық. Біреуі Темирязев ауданында Байқала деген жер Жарқын ауылынан, екінші Мағжан Жұмабаев ауылында Александровка деген село. Документтері концлагерде кімдер отырғаны, қандай қиындықтар көрген, барлығы бар. Бүгін соны ашып отырмыз. Сонда концлагерге берген екен, одан кейін ссылкаға жіберіледі. Басқа жерге кету керек. Өз еліне, өз жеріне, өз туғандарына келе алмайды. Сондай қиындық көргендер сол іс-түссіз кеткен. Енді немересі айтады, қайда кетті менің атам? Соны іздеп тауып беріңіздер. Біз прокуратураның құжаттарын, мыңдаған құжаттарын қарадық. Жаңағы департамент полицияда қауіпсіздік комитетінің жүздеген құжаттарын қарадық. Өте қиын жұмыс, зерттеу жұмысы, сосын құжаттарды. Себебі бір тұжырым жасау үшін біз бір құжатты ғана қарау, ол
дұрыс болып саналмайды. Біз қосымша сол құжатты шын мәнінде дәлелдейтін басқа құжаттарды да негізге аламыз. Сонда ғана біз айта аламыз, иә, шын мәнінде осы конфискацияға ұшырады, шын мәнінде осы жер аударылды, шын мәнінде осындай жаза алынды деген. Немесе тарихи орын болатын болса, тағы да осындай деректер арқылы дәлелдейміз. Кәсіби тарихшы болғандықтан Сәуле Зейноллақызы ол біздің сұранысымызды, қажеттілігімізді жақсы түсінеді. Тарихшы болу деген ол тек қана кәсіп емес. Сонымен қатар ол патриот болу. Сонымен қатар ол отаншыл болу, жаңашыл болу. Осы барлық қасиеттер Сәуле Зейноллақызының бойында да бар. Сондықтан Сәуле Зейноллақызы енді жалпы патриот, осы біздің аймағымыздың патриоты болғандықтан көптеген тарихтағы мәліметтерді, тарихи оқиғаларды қазір дүниеге әкеліп, соны жария етіп, біздің мақтандықтарымызды толтыруға өз үлесін қосып отыр. Шын мәнінде тарих маманы болу керек. Шын мәнінде бұл сосын іс қағаздарының маңызын білу керек. Мен құжаттарды алған уақытында осында келгендерге айтамын. Сіздер білесіздер ме? Ер балаға айтамын, құжатталған уақытында сен қыз баланың қолын ұстайсың ғой ақырын. Сол сияқты ұста. Себебі біз бұны келешекке аманатқа қалдырамыз. Сондықтан әрбір бетін қарап отырғанда ақырын ашып, оның маңыздылығын түсін деп. Солтүстік Қазақстан облыстық мұрағатының қалалық, аудандық деңгейдегі 14 бөлімшесі бар. Онда барлығы 194 адам жұмыс істейді. Әр маман тарихи құжаттарды зерделеумен қатар бүгінгі заман талабына сай қызмет көрсетіп, азаматтардан түскен түрлі өтінім сауалдарға жауап береді. Соңғы жылдары архив саласының қызметкерлеріне көңіл бөлінуде. Бұл ең бірінші жалақыларының әлеуметтік жағдайының жақсаруын айту керек. Орташа жалақылары өсті. Сонымен бірге архив саласының материалдық базасы нығайды. Және де жалпы еліміз деңгейінде біздің архив саласына үлкен өзіміздің сұранымыз бойынша архив 2025 бағдарламасының аясында сол бағдарламаны жазуға өзім тікелей қатысқан болатынмын да. Соның аясында бізде архив саласының комитет құрылған болатын да. Архив саласындағы көптеген жұмыстар жүргізген еңбегі сіңірген архившілерге архив саласының үздігі деген атақ тағайындалды. Өткен жылдан бастап сол атақты тағайындау жұмыстары осы біздің облыстық архивте де жүріп жатыр. Сонымен бірге архившілер күні енгізілді. Тарихымызда болмаған уақиға 22 желтоқсан ол біздің ұлттық архив қоры туралы заңның 1998 жылы 22 желтоқсанда қабылданған сол заңның күні біздің архившілер күні болып есептеледі. Бүгінгі күні облыстық архивімізде 35% біздің жастар. Сондай жастарымызды шақырып, осы мамандықтың тереңдігі, бұл мамандық болашақтың мамандығы. Себебі архивші тек қана сақтап қана қоймайды құжаттарды. Яғни ол тарихшы болу керек. Ол саяси ғылымдардың негізін білетін адам болу керек. Ол түрлі ғылымдардың негізін біледі. Сол уақытта ол құнды құжаттың маңызын түсіне алады. Сондай жан-жақты дамыған жастарымызды біз осындай құнды құжаттарымызды аманатқа беріп, олар келешекте осы аманатты жалғастырады деген ойдамын. Мұрағат жұмысын жандандырып, ғылыми орталыққа айналдырған Сәуле Мәлікованың архив саласында көз майын тауысып, әр деректі іздеуде төккен табанды еңбегі елеусіз қалмады. Ол мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан құрмет орденін алды. Мәлікова Сәуле Зейнуллақызы, Солтүстік Қазақстан мемлекеттік архивінің директоры. Бұл марапат оның тарихқа деген құрметінің көрсеткіші. Адал еңбегінің әділ бағасы. Көзге көрінбейтін бір жеке аура деп айтайық архивте. Құжаттардың жеке бір сөйлеткен уақытында сол кезеңдегі жазған азаматтардың өз алдыңа келтіресін. Оны қалай жазды, қандай ортада жазды, қандай мақсатпен жазды. Соны зерделей отыра, біз еліміздің тарихына қосып атқан үлесіміз.